чаттай платформасына ақша салып, болғаннан кейін жауып қалды. Читай компаниясына 5 миллион салып, алданып қалдым. 651,720 теңге ақша салдым. Тірнектеп жиған теңгемізді қағып кетті. Біздің арамызда ақшаға ұтылған кісі асылып қапты. Лепті асыл болып қалды. Айткүл Құдайбергенова, Қазақстан еңбек сіңірген әртісі. Бірақ ол сахна саңлақтарының қатарында емес, Шиатай көшбасшыларының жанында жұлдыздай жарқырап тұр. Ол кісі бір ай бұрын Катарға барып демалып келген адам. Ол 1,200,000 теңге зарплата алып отқан кісі. Тартылған қаражат көлемі алдын ала мәлімет бойынша 7 миллиард теңгеден асады. Шамамен 20 миллиард доллар жоғалттық осыдан. Халықты қан қақсатқан пирамида басындағылар қазір қайда? Сан соғып қалғандардың теңгесін қалай қайтарады? Олардың сүтсайға не қатысы бар? Бүгін ақиқатқа жетеміз. Сейсен бүгіні КТК-да.